Баршаларыңызға сіздермен мен Айгерім. Сіздермен бүгін күнделікті жасайтын салатыңызды кішкене ерекшелендіріп, оңай салатты ұсынатын боламын. Бізге ол үшін огурцы, помидор, және де майонез, және де консервідегі жүгері қажет болады. Ең алдымен помидорларымызды турап алатын боламыз. Қалағанша турай бересіздер, кубиктап. Помидорларымызды жақсылап турап алғаннан кейін огурцымызды да турап алатын боламыз. Огурцымызды да кубиктап турап шығатын боламыз. Балаларымызға өте қатты ұнайды, дәмі керемет болып шығады. Одан кейін жұмыртқамызды да қайнатып турайтын боламыз. Жұмыртқаны да осылай кубиктап турасаңыздар болады, өз қалауларыңызша. Одан соң кішкене тұз қосып майонезімізді және де жүгерімізді салып алатын боламыз. Бірінші, одан кейін барып майонезімізді құйып араластырып аламыз. Достар, каналымда түрлі рецепттер бар, өтіп көрсеңіздер болады. Қазақша каналымның дамуына үлес қосып отырыңыздар. Алда талай рецепттерді салатын боламын. Осылай араластырып отбасыңызға ұсынсаңыз болады. Өте жеңіл, жаз мезгіліне оңай салаттардың бірі. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар.